Кешегі бозбала, бүгінгі сарбаз. Облыс орталығындағы жаңа ұлан сапы жаңа жауынгерлермен толықты. 150-ден аса жігіт ел алдында ант қабылдап, азаматтық парызын адал өтейтініне серт берді. Енді олар Талдықорғанның тәртібін қадағалап, тыныштығын күзетеді. Әріптесім Шалқар Нұрмұхамбет әскери бөлімдегі салтанатты шараға куә болды. Жауынгерлік жанұядай ұйысқан ұлттық ұлан елмен халқына қорған бүгін Талдықорған қаласындағы 55-14 әскери бөлімдегі ұлттық ұландықтар қатары жаңа сарбаздармен толығып тұр. Көргендеріңізде ақ менің ту сыртымда ата-аналар және де ант қабылдауға дайын тұрған сарбаздар. Ернұр Абдуллаұлы Шымкенттің тумасы, әскер қатарына қабылданғанына оның үстіне отан алдындағы борышын Талдықорғанда өтейтініне қуанып жүр. Ендігі өмірін әскери саламен байланыстырады. Міндетін орындап болған соң қарулы күштер қатарында қалмақ, яғни мерзімді әскери қызметші атанғысы келеді. Құдай қаласа, алда әлі 11 ай бар. 11 ай елімізге адал қызмет етіп, қаламыздың және де еліміздің тыныштығын қамтамасыз етеміз. Елімізге адал қызмет етуге әрқашанда дайынбыз. Ернұр сияқты 150-ден аса жас алдағы бір жылын 55-14 әскери бөлімде өткізеді. Олар Шымкент, Қызылорда, Алматы, Тараз, Түркістан және Абай облыстарына шақыртылған. Сап түзеген сарбаздардың семсер сүйіп серт берген мерейлі сәтіне ет жақындары да куә болды. Бәріміз толқып отырмыз, өте керемет. Балаларымызға сәттілік, ата-аналарымызға сабырлық, сабыр тілейміз. Баламды көрдім, жақсы. Призиясын қатыстым. Қасындағы балдарының бәріне амандық тілеймін. Салтанатты шараға ата-аналардан бөлек арнайы қонақтар қатысты. Қатарында запастағы майор Ержан Жаманбаев бар. Әскери ант әр азаматтың көкейінде мәңгілікке сақталып қалады. Сақа жауынгер ант беру рәсімі аса маңызды, мәңгі есте қалатын сәт дейді. Ал әскерге бару нағыз жігіттер ғана арқалай алатын үлкен жауапкершілік деп біледі. Ол ант енді өмірде бір рет қабылдайды ғой. Тілермен ата-аналарға осы келіп көріп сол аталар көрсе, сарбаздар ант қабылдап тұр, ол анттарына берік болсын, отанымыз тек қана тыныш болсын, қару-жарақ тек қана оқуда қолдансын, тілейтініміз бәріміз заманымыз тыныш болсын. Жас сарбаздар әскерге іштей тас түйін дайындықпен келген. Ант қабылдағанға дейін әскери тәртіпке үйреніп алғашқы дайындық кезеңінен өтті. Ұлттық ұланның міндеттерімен танысты. Енді сарбаздар 11 ай бойы өздерінің қарым-қабілеттерін көрсетеді, оқу жиындардан өтіп, әскери өмірге өздерін баулыйды. 11 ай қызметі бойы бұл сарбаздар жаңағы толық құрамда жауынгерлік дайындықпен айналысады, және де далалық шығыстарға шығып отырады бір аптаға. Бұлардың алдындағы 11 ай қызметі кесте уақыт бойынша толығымен жазылып жоспарланған. Сарбаздардың тағы бір маңызды міндеті бар. Талдықорған көшелерін шарлап тыныштығына жауап береді. Осыған сақадай саймыз деп ант берген жауынгерлер шара соңында Арлан арнайы жасағының шайқасы өнерін тамашалады. Шалқар Нұрмұхамбет, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған.